Қазақстанда швейцариялық вагондар құрастырылуы мүмкін. Келісім іске асса, кәсіпорын Елордада орналасады. Сөйтіп, ескірген вагондары жаңарып, еуропалық стандартқа көшеді. Келісімге Қазақстан президентінің Швейцарияға ресми сапары аясында қол жетті. Қасым Жомарт Тоқаев бір күнде 10 шақты кездесу өткізді. Соңында Швейцария президенті Ги Пармалинмен жүздесті. Бұл маң Женева қаласының ежелгі орталығы. Шақардың дамып, өсі-өркендеу кезеңі осы жерден басталады. Ал мына шіркеу ғасырлар бойғы тарихты ішіне бүккен. 13-ші ғасырда бой көтерген ғибадат орны секілді сәулетін саны қазір жер жүзінде жоқтың қасы. Сонысымен құнды әрі қасиетті орында президент Қасым Жомарт Тоқаевты салтанатты қабылдау рәсімі өтті. Швейцария Еуроодаққа мүше емес, конфедеративтік мемлекет. Президенттерін жыл сайын жаңадан сайлап отырады. Қасым Жомарт Тоқаевты салтанатты қарсы алу рәсімі кешқұрым өтті. Жергілікті протокол талаптары солай. Сосын екі елдің әнұрандары орындалды. Президенттер Қазақстан мен Швейцария туына құрмет көрсетіп, сарбаздар қатарын бойлай жүрді. Мемлекеттер басшылары шағын және кеңейтілген құрамда кездесулер өткізді. Өзара сенім жағдайындағы жүздесуде Қазақстан мен Швейцария арасындағы саяси, сауда-экономикалық, инвестициялық, қаржы салаларындағы көп жоспарлы ынтымақтастықтың келешегі талқыланды. Швейцария Еуропаның орталығында орналасқан мемлекет. Франция, Германия, Италия мен шекаралас жатыр. Теңізге шығатын жолы жоқ. Дейтұрғанмен әлемдегі ең маңызды саяси ұйымдардың бас кеңсе штаб пәтерлері осында орын тепкен. Екі ел басшылары Бреттон-Вуд институттары халықаралық ұйымдар аясындағы өзара ықпалдастықты қарастырып, аймақтық күн тәртібіндегі мәселелерді, оның ішінде Ауғанстандағы жағдай мен осы елге гуманитарлық көмек көрсету мәселесін сөз етті. Екі елдің байланысы бұданда тереңдей түсуі тиіс. Женевада жергілікті бизнес қауымдастықпен кездескен президент бірнеше жобаның қолға алынуына түрткі болды. Ги Пармеланда саяси және экономикалық байланыстардың оң қарқынан атап өтіп, екіжақты байланыстың барлық бағыты бойынша өзара тиімді ынтымақтастықты дамытуға мүдделі екенін білдірді. Бұл жол құрылыс техникасын шығаратын әлемдегі бір белгілі лидерлердің бірі. Оның ішінде тек қана жол салатын техника емес, асфальт, бетон шығаратын, басқа да құрал-жабдықтар, соның бәрі біздің елде жоғары технологиямен шығатын машиналардың бәрі біз локализация жасап, өзімізде өндіретін боламыз. Ол бірінші, екінші Штайдлер деген компания. Ол енді әлемдегі ең адам таситын вагондардың лидері деп айтуға болады, шыққан вагондары. Өте жаңа технологиямен шығарылып жатыр олар. Содан кейін өте жоғары сапалы. Бізге ол әрине компетенция алуға, өзімізге, біздің инженерлерге, біздің кәсіпкерлерге жақсы болады, олардың технологиясын біз пайдаланатын боламыз. Швейцариялық вагон құрастыру зауыты Елордада орналасады. Шетелдік капитал арқылы кәсіпорынның кең тынысы ашылып, қайта өркендеуі тиіс. Жобаны еліміз тарапынан Қазақстан темір жолы компаниясы қаржыландырады. Президент белгілі дипломат және саяхатшы Анри Мозердің бірегей экспонаттар топтамасын Қазақтың барқыттан жасалған түскілемін тамашалады. Аталған жәдігерді Қазақ сұлтаны Баймұхамед 19-шы ғасырда швейцариялық дипломатқа тартып өткен. Қазір бұл бұйым екі елдің арасындағы өзіндік символ іспеттес. Қазақтың байырғы тұрмысын бейнелейтін музейде жүздеген жәдігер сақтаулы. Қасым Жомарт Тоқаев құнды әрі ғылыми тұрғыда маңызды мұралардың Қазақстандағы көрмеге қойылатынына сенім білдірді. Рауан Мыңбаев, Ербол Дайыров, Дулат Ентебеков, Алмас Омарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен Швейцариядан.